кең. Құрандағы ден салу жөніндегі пікірдің өзі, сұрақтың өзіне жауап беру өте қиын шығар. Таза Құранды оқысаңыз, Құранды жазсаңыз, оны керекті дәрежесінде, мөлшерінде оқысаңыз, әсері бар. Қолданыңыз, өміріңізге пайдаланыңыз. Мейірім де бар, дәл солай. Сол үшін адамдар жолы ашылмай қалса да, өзі дертіне де, дүниесіне де, басқасына да Құран аяттарына жүгінсе әбден болады. Құраннан басқа нүктелерді қысқа бірақ нақты айтып кетейік. Біріншіден, пайғамбарымыздың өзінің үйреткен дұғалары, пайғамбарымыздан мәхсур, нақты келген хадистердегі сөздерді қолдануға ғалымның бірі де қарсы болмаған болады. Пайғамбарымыз мысалы көз дегенге Аллахумма раббин нас, адхибил бас, вашфи анта шафи, ла шифа илля шифаука, шифа ла юғадиру сақама деген сияқты дұғалар қолданған. Немесе соған ұқсайтын басқа аяттар айтқан. Тіпті ол енді мақұл. Осы хадистердің бір нүктесін қосайық. Түсінікті ғой, хадистер. Екінші нүкте. Хадисте келген, бірақ ерекше нәрселер бар. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Әзіреті Әлидің көзі ауырып қалған кезінде жерден топырақ алып, түкіріп, мағына бар ма? Кейбіреулерді жоқ, ол пайғамбардың түкірігі сол үшін емдейді. Жоқ. Пайғамбарымыздың осы нәрсесін басқа адамдарда дәл осылай істеген және дәл сол қолданылған. Турбату ардина, осы біздің жеріміздің топырағы, туфлату бардина, кейбіреуіміздің түкірігі, шифа ясқамина, біріміздің дертімізге шипа болады деген мағынадағы пайғамбарымыз хадисі бар. Сөйтіп әлгіге түкіріп көзіне жағып береді, болды. Яғни басқа ешнәрсе айтқан емес, негізі ол сол біткеннен кейін айтқан. Кейбіреулер соны айтып барып істейді, бәрібір. Көз ауруға мысалы, кәдімгі жерде топырақ алады, көз дәрігері талқылағанша, көзіне бактерия жұғып кетті, микроб болып кетті, бітті, болды, офтальмолог қылқынып алғанша бір жерде асылы. Бірақ қанша қылқысаңыздар, офтальмолог қанша жағынан болсаңыз да, пайғамбардың емі және бұл қолданылған нәрсені айтады. Оны көзінің ішін бақырайып қойып топырақ сеппей жатқан жоқ. Көзінің жұмық сыртынан. Енді офтальмолог есін жиған шығар деп ойлаймын, су ішсін. Кішкентай не беріп қойыңыздар, дәрі беріп қойыңыздар, дамнесін өлшеп алсын, емін бассын. Топырақ түкіргесін лай болады, сол лайды кәдімгі көзіне сүрме сияқты жаққан. Сыртынан қабағына. Осылайша пайғамбарымыздың сүрмемен де емдейді. Мен бұл емдік жағынан соңғы жақтарын айтып. Енді осындай қолдануда басқа да әдістер бар. Яғни еш нәрсе оқылмайтын бір нәрсені қолданатын әдістер бар. Солардың біреуі, бұл пайғамбарымыздан сұраған әдістердің біреуі бір адамның еркектігі болмай қалады. Бір кісінің. Не істейміз дегенде бір кісі айтады оған. Пайғамбар айтады, бір кісі айтады. Сен екі басты балтаны алып алдан, пожарныйларда болады олар, бұрын көп болған. Қазір пожарныйларда қолданады. Екі басты балта, сол 200-ді балтаны аласың, сөйтіп сонымен отын шап дейді, екі жағымен де сөйтті, сол балтаның басын жұлып алды, шапқан отынның бір арқа отынның үстіне қойды, от жарып жібер дейді. Қызсын, қып-қызыл болады балта енді. Сол болған екен соның үстіне дәрет сындырды. Яғни дәрет сындырды, бәрі жұмыс істеп кетеді. Еркекті қайтып келеді. Пайғамбарымыз бұған қарсы сөз айтпаған, сахабалар қарсы сөз айтпаған. Яғни бір нәрсе деген емес, бірақ бір нәрсені істеген. Оны біреулер былай деп түсіндіреді. Енді ана жерде оттан жын қашады, не қылған кезінде дәрет сындырғанда содан қатты пардан, сол жын қорып кетіп, қашып кетіп қалып, енді оны көріп келсе айта береді. Бірақ қалай болса да бір ем. Мысалы, көзіне терістен шыққан адам қолына жітарып жүріп, білесіздер ме? Ол ем негізді қолдануға болады. Тағы соған ұқсайтын әдістер бар. Сіздер күлесіздер, бірақ бізде қазақта сондай ем бар. Тіліне терістен шығады біреудің. Енді күлетін шығарсыздар еді? Жоқ, қолданған емессіздер ме? Кім қолданды? Тіліне терістен шықты деген сөз кім қолданды? Білесіздер ме? Қол көтеріңіздерші. Тіліне терістен шықты деп 3 рет жауап айтылады. Білмейсіздер ме? Кемпір шалы жоқ па неге? Үш арам нәрсені айтылады. Ол ем негізі. Тіл ойлады ғой, соны терістен деп айтады. Кішкентай өліп қалады ше қызар.
қалай емдейді десе айтады. Ол аш қарынға айтылады да негізі. Аш қарынға тұрасыз да, бір адамнан сұрайсыз. Любой адам бәрі, еркек, әйел, үлкен, кіші бәрі. Сұрап айтасыз. Ол үш арам, үш адал нәрсеге сізді посылай етеді. Жолдау. Бұл айтасыз, тіліме терістен шықты деген кезінде, иә, ол біздің қазақ сәл анайылау халық болмайды. Адал нәрсенің үш нәрсе адал болғасын, енді қой, мысалы, біреу жылқы, біреу сиыр болсын, иә. Сол заттың артына деп айтады. Артына емес, жаңағы кәдімгі анайы айтасыз да. Енді ұят болса да айтады, иә, қойдың көтіне деп айтады. Осылайша үш нәрсе айтады. Сосын дәл үш арам нәрсе айтады. Ит, мысалы мысық, мысалы доңыз, деп үшеуін айтасыз. Ол да пәленшеге, түгеншеге деді. Сосын енді оның аржағы бар ғой негізі. Не істесе жазылады деген кезінде айтады. Мен қазір анау үйдің артына барып үлкен дәретке отырамын, сен соны жаласаң жазылады деп айтады. Соған сіз уә дейсіз. Қазір де жекен болса, тура сонда деп тіл шығарасыз ғой. Кескеніңіз кетіп қалып түскен дейді. Бір қызықты не? Яғни адам ішінде Аллаға серік қосу болмаған ем шариғатымызда рұқсат. Түсінікті ғой? Адал болған емнің барлығы. Ол ана бүкіл дәрі-дәрмек, егер ішінде адалы болса, адал заттар болса. Және де соған ұқсайтын заттар, шөп, шалаңның барлығы, егер ол адал болса, жаңағыдегі бір нәжиске алматылмаған шөптер болатын болса, одан бөлек жаңағыдегідей әдістер. Мен бір әдістерін ғана айтып, оған ұқсайтын халықта миллион түрлі әдіс бар. Әртүрлі емнің әртүрлі әдісі бар. Есек жемнің әдісі бар, білесіздер, есекке жем беру етегіңізбенен. Иә, ол да әдіс. Яғни осыған ұқсайтын әдістерді қолдану арқылы адамдар емделген. Ол әсері болған. Шариғатымыз не дейді десе, шариғатымыздан нүкте бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның осындай істерге, тіпті кейбір сөздерінде Аллаға серік қосылу болмаса рұқсат деген хадистерді келтіре отырар ғалымдарымыз, егер ем-домның ішінде тіпті сөзбен айтылса да, сөзбен айтылмайтын іспен істелінетін